Татарстан Республикасы халықтар достығын сақтауда қазақ елінен үлгі алып отыр. Ресейдің бұл аймағында да біздегідей халықтар ассамблеясы жұмыс істейді. Бүгін Қазақстанның Ресейдегі төтенше және өкілетті елшісі Марат Тәжин Татарстанға сапары барысында осы елдің жоғарғы басшылығымен кездесіп, екіжақты байланыстардың жай-күйін талқылады. Әріптесім Нұртас Солтанұлы Қазан қаласынан хабарлайды. Татарстан қазақ елі үшін Ресейдегі маңызды өңір саналады. Бауырлас елмен арадағы сауда саттығымызбен өзара іскерлік байланысымыз жылдан жылға нығайып келеді. Сондықтан болар Қазан қаласында қазақ делегациясы жиі болады. Елші Марат Тәжиннің сапары Қазан қаласында Татарстан президенті Рустам Минихановпен кездесуден басталды. Отырыста екіжақты байланыстардың барысын бағамдап, алдағы уақытта қарым-қатынасты одан әрі жандандыру жайын талқылады. Содан соң қазақ дипломаты татар басшысына Қазақстан президентінің атынан екінші дәрежелі достық орденін тапсырды. Қазақ елімен арадағы байланысымыз қарқынды дамып келеді. Татарстан мен Қазақстанның өзара сауда айналымы 1 миллиард долларға жуықтаса, бірлескен кәсіпорындардың саны 30-дан асады. Экономикалық әріптестікті кеңейтуге қатысты бірқатар мәселелерді талқыладық. Мәселен, КамАЗ автокөлігінің шетелдегі ең ірі тұтынушысы Қазақстан. Бұл байланыстарды одан әрі дамыту арқылы біз қазақстандық ресейлік ынтымақтастықты жаңа деңгейге көтереміз. Ұлтаралық татулықты сақтауда татар халқы біздің тәжірибемізді үлгі тұтады. Қазақстанға қарап оларда халықтар ассамблеясын құрған. Бұл туралы елшінің Татарстан мемлекеттік кеңесінің төрағасымен болған кездесуінде айтылды. Мен Астана қаласына арнайы барып, Қазақстан халқы ассамблеясының жұмысын зерттегенмін. Қазір біз сіздер салған жолмен жүріп, Татарстанда да түрлі ұлттардың бірлігін сақтап отырмыз. Ауыз бірлік қана тұрақты дамуға негіз болатынын сіздерге қарап түсіндік. Марат Тәжин Қазан федералды университетінде студенттер мен оқытушыларға лекция оқыды. Жиында Қазақстан 2050 стратегиясы егжей-тегжейлі баяндалды. Нұртас Солтанұлы, Айнагүл Серікқызы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қазан, Татарстан.